Heyo, барлықтарыңа сәлем достар, сіздермен бірге мен Кызырали. Короче достар, бүгін бізде Hello Launcher не ол, не қызық бар деп айтып жатсыңдар маған. Енді сендер көрсетейін, сосын бұда қалай Броник 2 Декакрафт жазады бәрін көрсететін боламын. Короче Hello Launcherге полностью обзор кеттік. Ал бірінші бізге, яғни өзіміздің негіміз керек. Now аккаунтты басамыз, яғни мына жерде Стивтің басы басамыз и офлайн бе? Иә, дұрыс. Офлайнды басамыз. Кешіріңдер достар, қарындасымның несі да? Қарындасымның телефоны просто жазып берші деді. Мен мысалға Алик дей салам. Мына жерге сосын логинді басасыңдар. Сосын нені бассаңдар, мына ілгішті бассаңдар, мына жер өздеріне любой нәрсе қояды. Стив, Алекс, сосын өздерін мына жер скинді бассаңдар, мына жерде өз галереядағы скиндерін таңдайсыңдар. Ал мына жерде кейп деп не таңдасаңдар, бұл плащ походу. Сосын осылай. И біз оқты басамыз да, қайта артқа қайтамыз. И бізге енді өзіміздің неміз керек, версиямыз. Даунлоудқа кіреміз. И астыға түсеміз де, любой версияны таңдайсыздар, бірақ мен Броникті 2-ні таңдаймын. И басамыз. И Forge'ға кіреміз. И 2860-ды басамыз. Любойын баса береміз. Айтпақшы достар, егерді кірмей қателесіп жатса, файл name'ді басамыз. И мына жерде атын өзгертеміз. Алик дей саламыз. Любой өтірік қоя салуға болады бұл. Просто версиялардың аты қой. Сосын тағы да кірмей жатса, Forge'ға кіреміз да, астыға түсіп, любойын таңдаймыз. Өткені менде сөйтеді, сондықтан мен істеймін. Және де мен инсталды басам. Достар, мына жерде 1 гигабайт, мегабайт деп тұра береді, сенбеңдер, бұл көбейе береді, жайлап. Қазір енді күтеміз. Істеп болғаннан кейін. Қарасаңыздар, достар, мына көбейіп кетті, енді өшіп тұрасыздар. Бұл жерде достар, толығына айта кетейін, бұл немен қызық, бұл не істейді бұл жерде деп. Бұл жерде достар, кәдімгі Podio Launcher сияқты, бірақ бұл жерде айтпақшы достар, егер мод жазатын болсаңыздар, бұл жерде жазбай қойыңдар. Бұл жерде Forge бар уже. Жаңа істедім мо? Сол Forge қателесіп Forge жазып жүрмеңдер, қалай істейді деп. Сосын егер де модсыз ойнағыларың келсе, жаңа Forge, Optifine'ды істемейсіңдер. Бірақ Optifine ол керек та. Болды, біреу қалды. Жо, нифига, екеу. Үшеуге көбейеді. Біреу қалды. Айт. Мә, шеше, не болып кетті? Короче, сіздерге айтайын. HMSLP не ол? Короче, ол қысқартылып айтылған. Х деген ол Hello, М деген Minecraft, С деген фигово знать. Походу Hello Minecraft Launcher деймін. Сосын П деп тұр қасында, HMSLP. Болды достар, жазылды, және де окты басамыз. И біз артқа қайтамыз. Сіздерге мод жазу керек. Сіздер екі выбор бар. Google'дан жазып осыған қою, либо мына даунлоудты басып, и модсқа кіріп, и мына жерден мысалы любойын жаза саласыңдар. Декакрафт дейді, атақты мод болған соң жазып жатырмын да. И Броникті 2-ні басамыз. Егер достар сіздерді өшіп тұрса, бүйтіп қиналмаңдар. Мына жерде download source деп тұр, и көрсе Forge деп тұр. И осын басамыз да, пофиг. Осын басамыз, и бізде сосын шығады. Көбісі осыдан қателеседі. И мен, достар, айтпақшы, егер де Броникке жазатын болсаңдар, пытырлип жазасыңдар. Короче, бірінші біз Декакрафт жазып аламыз, яғни осын басамыз. И біз мына жерде Select'ті басамыз. Select. И окейді баса береміз. И күтеміз.
Бұл жер достар өйтіп жаңағыдай ұзақ тұрмайды, бұл жер тез болып кетеді ғой. И қайт окты басамыз. И короче мен 2 рет жазып жібердім, нема. Бірақ достар екінші саналмайды ол. Мына жерде плюсы. Бірақ жаңағы Google-дан жазып қоятындар саналады да екінші. Енді жазылды. Біз тексеру үшін артқа айтамыз. И өзіміздің нигімізді басамыз мына жерде. И Manage Modsқа барамыз. Жазылмапты. Қайтып жазамыз. Яғни мына жерде достар Decacraft'ты полностью 3000 мебель. Походу мен дұрыс қойман. Модс, міне, модсқа қоюды ұмытып кеттім ғой. Короче, модс деген мына жерде барлықтарында файл болу керек. И соған сіздер қоясыздар. Модс деген ол жоқ болса да бар бол. Бәрінде бар. И короче, қайт тексеріп көреміз. Қайт негімізді басамыз. О, жазылды. Енді қайтып жаңа даунлодқа барамыз. И жаңа не жазамыз деп ойлап отырсыздар ғой. Мына жерде Ptr-lib'ті басамыз үстін. И Bronic 2-ні басамыз. И осында жазамыз. И modsқа кіреміз. И select'ті басамыз. И ok'ді басамыз. И күтеміз. Болды. Бұл походу жазылып болды деймін. Бұл жазылу керек енді. Енді достар бізде модтар бар. Короче, мына жерді бассаңдар бұл жерде. Сендердің версияларын тұрады. Толып тұрады. Менде толып тұр. Өзім немде телефонда. Қарындасым телефоны қазір. И біз, короче, settingsқа кіріп бұл жерде өздерінің нелерін ғой. 2048 азайтуға болады. Бұл да Pojo Launcher сияқты азайтуға болады. Бірақ бұл ең нормальный 2048, сосын 1569. И біз Launch Game'ді басамыз да күтеміз. Негізі Hello Launcher маған ұнағаны, бұл жерде Forge жазып ұзақ отпайсың да. Бұл жерде тез жазып Osh Confirm Launch File қайт басамыз. Бұл жерде тез жазылады да барлығы. Сол үшін маған ұнайды. Өз ойым болды, не кірді. Мына жерде мышка, бұл жерде бір бас бит зук. Сосын бұны любой жерге қоюға болады. Мен мына жерге қоям, или мына жерге қоям. Бірақ мен мына жерге қойғанды ұнатам. Негізі Hello Launcher, яғни Pojo Launcherден асама дегенде, асат дей алам, аузым барады оған. Өйткені бұл жерде сен версияны жүктегенде бұл жерде мегабайт алмайды. Хемес жалпы, бірақ алса да тез болады да бұл жерде. Деп. Бірақ егерде мысалы 32 память болса, мына жерде ұзақ отырасың негізі. Бірақ достар, сіздерге совет, жаңа мен Forge жаздым ғой, версиялар кезінде, сол кезде қатты астына түсіп кетпеңдер. Ол кезде сендерде мод жасамай қалуы мүмкін. Либо сендерде жаңа загрузка болады, сол кезде ұзақ отыруы мүмкін. Сол минус лучше 2860-ты басасыңдар, либо ортасына түсесіңдер. Бірақ соңына дейін ортасына түспеңдер, мысалы 2860-тан кейін үшеуінен былай өтіп кетесіңдер, басасын сөйтіп күтесің. Короче, солай достар, айтпақшы тезет 400 подписчикке жеткізейік. Сіздер үшін мен тырысып, датау дейлин модын 2 частын тұртсам. Сосын тағы не айтайын, 1000 подписчикке де жеткізіпсек, лучше туған күніме дейін 1000 подписчикке жеткізіпсек та. Өйткені мен туған күнім 26 желтоқсан, сол жерге дейін жеткізейік, сол туған күн дейін. Или жаңа жылға дейін 1000 подписчик. Жаңа жылда сендерге влог түсірем, или балдармен, яғни Ерназар, подписчик, короче, мен каналыма түскен балдармен Новый год істейміз, жаңа жыл тойлаймыз. Короче, қызық болар деген ойдамын сіздерге. Онда видео. Тағы да не айтам. Что-то достар, что-то ұзақ кіріп кетті ма? Лучше битик.
бізге походу қайтып керек, өйткені бұл кезде тегірет бүткіл телефонмен кіріп келгенмін. Достарыма да істеп бергенмін. Кетті. Hemen салпаға кіреміз. Босай, рано босай. Игнорды басамыз, достар. Жаңағыдай экран шықса, игнорды басамыз. Өйткені сендерге анау көп мегабайт ағып кетеді. Жазып отырсаңдар. Короче, достар, қосылғанда видеоны бастайтын боламын. Что-то, достар, ұзақ кіріп кетті ма? Білмеймін, әйтеуір ұзақ кіріп кетті. Достар, Decacraft, яғни сіздерге айтайын, кәдімгі поджоғлансер сияқты. Бүйтіп кіресіңдер, болды. Яғни мир ашасыңдар, сол кезде не тұрады, яғни Decacraft'ың моды тұрады. Обещаю, егер тұрмаса, қайт жаңағы мен істеген способымен істеп көріңдер. Менде ұзақ кіріп кетті, білмеймін, мегабайт алып кетті ма? Может, Wi-Fi тартып жатыр ма? Wi-Fi істеген ол. Короче, білмеймін, достар. Қазір видеоны аяқтайтын сияқтымын, өткен кірмей кетті мынау. Тұрғаныма 20 минуттай болар, походу. Короче, видеомды аяқтайтын боламын. Осылай мен сияқты істеп көріңіздер. Давайте.